Елде карантин талабының күшуі жолаушы тасымалы қызметіне де кері әсерін тигізді. Осыған орай Шымкент бас серіктестігінің ұжымы кәсіподақ ұйымына мүшелікке қабылданды. Мұндай шешім компания қызметкерлерінің өз қалауы. Бүгін өңірге арнай сапармен келген Қазақстан Республикасының кәсіподақтар федерациясының төрағасы Сатыбалды Дәулеталин автобус паркінің жұмысымен танысып, ұжым қызметкерлерімен кездесті. Шымкент бас серіктестігінде 300-ге жуық автобус бар. Олар 17 бағыт бойынша жолаушыларға қызмет көрсетеді. Карантин залалы бұл ұжымды да айналып өтпеді. Жұмыс уақыты қысқарып, бұған дейін 12 сағат жұмыс істеп келген жұмысшылар қазір 6-7 сағатты әзер толтырады. Кәсіподақ ұйымына мүше болғалы сен қозғалып тоң жібіді. Компанияның тең жартысы мемлекеттен төленетін әлеуметтік төлемге қол жеткізді. Қазіргі таңда бізде жұмыс қиындап бара жатқан себебі азағы сағат 7-ден 10-ға дейін істейміз да 10-дан 5-ке дейін тоқтап тұрмыз. Көріп жатсыздар, кіреді, сағат 5-те қайта бастаймыз. Оның бәрі карантиннің несі талабы. Сол себептен қазіргі таңда 23-ден бастап отстойный график болмайды. Азанда 4 сағат, кешке 4 сағат істейміз. Автобус паркіне арнайы ат басын бұрған кәсіподақтар федерациясының төрағасы Сатыбалды Дәулеталин ұжымдағы жағдайды өз көзімен көрді. Сала жетекшісі жолаушы тасымалдаушылардың қауіпсіздік құралдары мен қорғаныш құрылғыларына баса назар аударды. Мұнда автобустар күн сайын дезинфекцияланады. Төрағаның айтуынша, індет өршіп тұрған сәтте халыққа сапалы қызмет көрсету қиынның қиыны. Әрі сын сағатында жұмыс беруші мен жұмысшылардың арасындағы ауызбіршілікті сақтап қалуда маңызды. Бұл жердегі бірінші мәселе мынау қауіпті індет кезінде еңбек қауіпсіздігі мәселелерінің сақталуы. Міне бүгінгі осы жерге келгендегі мақсатымыз сол еңбек қауіпсіздігі қалай сақталып жатыр, соны қарадық. Себебі бүгінгі таңда мынау дағдарыс кезеңінде қауіпті індеттің тарқап тұрған кезінде ең бірінші міндет мақсат бәріміздікі, жұмыс берушінің де жұмыскердің де ол еңбек қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Осы жерде қалай? Бұл жерде енді жұмыс беруші менен жұмыскердің біздің әлеуметтік әріптестердің ынтымақтастығы арқылы ғана осы дағдарыс жеңеміз ғой деп ойлаймын. Ал Жұбаныш Жұмабековтің бұл саладағы тәжірибесі көп емес, бірақ жолаушы тасымал қызметінде мақтаулы маманның бірі. Аптап ыстықта карантин талаптарын болжытпай орындап, бетперде тағу, қолға қолғап киіп, көлік жүргізу оңай шаруа емес, бірақ қауіптің алдын алу үшін бұл шарттарды әрбір азамат орындауға міндетті дейді ол. Жалпы профсоюзды біз жүргізушілер бір шағынан түсінеміз, өйткені әкімшілікпен автобусный парктің екі ортасында түсініспеушіліктер болып қалады. Ынтымаққа, бірлікке шақырып, жүргізушілердің барынша құқығын қорғау болса. Екіншіден, кеше карантин уақытында көптеген жүргізушілер 42500 ала алмады. Нақты санын айтқанда 70 жүргізуші 42500 ала алмады. Сол жүргізушілерге жалпы көмектесті. Қазір елде эпидемиологиялық ахуал өршіп тұр. Салдарынан жұмысшының айлығы шайлығына жетпейді. Осыны ескерген кәсіподақ ұйымы жолаушы тасымалы қызметінің ұжымына мемлекеттен субсидия беру жағын қарастырып жатыр. Гүлсанат Қалымырзақызы, Әли Мәлік, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.